Есімді білгелі, мен көлік туралы армандайтынмын. Правам жоқ болса да, ол армандауға кедергі болған жоқ. Санжар екеуміз ұнайтын көліктерді өзімізді қағыла алатынбыз. Мә, ала бер. Бір күні дух жинап, әкемнен машина айдауға рұқсат сұрады. Пап, мен жүргізіп көрейді. Бұл өтінішіме әкемнің тек қана бір жауабы бар. Жарайды. Сен бірақ бірінші аттестатыңды ал, содан кейін барып 16-ға тол. Ана автокөлік үйрететін бар ма, автомектеп, соның куәлігін ал, содан кейін барып жұмысқа тұр, содан кейін ақша тап, сол ақшаға машина сатып ал, содан кейін қанша айдаймын десең, сонша айда. Жақсы ма? Жай ғана жоқ десе де болар еді ғой. Пап, мына жерге машинаны қоюға болмайды деген знак тұр ғой. Қойш? Е? Басқа жерге қою керек болды ғой. Бұл мүмкіндікті жіберіп алмауым керек. Мүмкін мен қойып берем. Сен айдай аласың бұл? Әрине. Жүр, алқы. Рөлге отыру әлемдегі ең керемет сезімдердің бірі. Әрине, алғашқы сүйісті айтпағанда. Бірақ екіншісінен қарағанда маған прав алу оңай секілді. Ремен тақ. Асық ба, асық ба. Жақсы ма? Кілті сал. Ой, білем әке. Опа! Қорыңыз бас. Опа! Бастайшы тұрмызды! Бұлай айдау біледі екесің негізе? Е, сіздің жаныңызда жүр бәрін үйрендім. Тартып қойқышы. Көлікті орнынан бар болған 2 метр жылжытсам да, бұл менің өмірімдегі ең таңға жайып 2 метр болды. Мә. Тағайдайым ба? Терезен жаппайсын ба? Маған әкемнің көлігін айдаған ұнайтын. Сондықтан қайда болсын, онымен бірге барғанды ұнататын. Содан кейін бір күні... Балам, мен шаршап тұрмын, ана машинамды орнына қоя саласың ба? Жарайды. Менсіз қоя аласың ғой, иә? Иә. Сенімдісің өзіңе, болмаса керек емес. Сенімдім. Онда ремень тағасың, рушинг жібересің, скорстан шығарасың. Айтсаңыз болды. Айнаға тиіспе. Аха. Бензинді құртпа, жанармай жүйелі түнгі тұрады, білесің ғой? Әкем сөзін аяқтағанша, мектепті бітіріп, диплом алып, үйленіп алуға болады. Тездет, мектебіңе кешкесін. Әкем осылай сенім артқан кезде, мен өзімді еркек сезінетінмін. Және мені еркек сезіндіретін тағы бір нәрсе бар еді. Сәлем, Жүнібек. Сене машина айдай аласың ба? Әрине, бір жерге апару керек болса айтасың ғой. Әкем ұйықтап қалған кезде айтсаң болды. Енді бүгін мектептен кейін қыдырсақ болады. Негіз бұл машинам бүгін эстоға апаратын, оның үстіне алгебрадан үй жұмысын істедім. Мектепке ертерек бару керек, бүгін бос емес. Пока. София! Дәл осы сәтте менде екі таңда болды. Бірі көшенің екінші жағына көлікті қойып, қыздың көзінше ақымақ болу, немесе басқа жаққа бұрылып, қыздың жүрегін жаралау.
Мама үйде болса, құрбосқа отыра алмайды. Әйтеуір жасайтын бір тірлік тауы болады. Сериал көрседе. Қолмен ұстай алмайсың. Әкімді де көресің, бар екенін білесің, бірақ оны дұрыс. Да? Сенде қанша баласы онда? Енді қанша шығады дейді? Құрбыларымен сөйлессе де. 120 мың, да, соның өзін жырғаладырма. Кейім алып жатса да. Бірақ бір күні ойламаған жағдай болды. Ойбай, нау ауыр екен ғой. Ойбай, қолым. Бай, қайдан ғана үжейін әбедім. Ойбай, ойбай. Мамам қолын ауырту алып жүргенде, мен заң бұзым жүрді. Ау, балақай, ақырын. Жәлбек, қалайсың, ей? Мәс, саған, ей, мен жиенім көлік айдай ма, ей? Жо-жоқ. Папам машинасын парковқа қоя салайын деген ма? Енді шын емесін, ей, қатық бағасың. Жағаңды көтер, шашыңды қайыр, еркін отыр көр. Ей, қазір, өзім көрсеттірем. Көлікті айдағаның емес, оны қалай айдағаның маңызды екен, мен сол кезде білдім. Ал енді тыңда, ең бірінші шашыңды қайтарасың. Содан соң, жағаңды көтер. Енді айнаны түзе, өзіңе қарай. Көріп тұрсың ба? Музыканы көтересің. Қазір. Ах, бәрі. Бұда нештеңе көрінбейді ғой? Әй, зато красавшықсың. Кеттік. Мен қазір сабаққа баруым керек. Айда енді. Сіздерге мүмкін көрінбейді. Және, айда, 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 алдыға. Бірақ мен көлікті керемет айдап келе жатырмын. Бұғын аралықтарын созбағасы, содан бұғындарыңыз, содан қолыңыз ауырып тұр ғой. Осы дәрігерлер анық нәрсе айтқанды ұнатады. Бұл балада температура 39 градус. Сен қолыңды кесіп ағасын. Сол үшін қанап жатыр. Қай жерің ауырып жатыр? Ішім. Бұл баланың іші ауырып жатыр. Ашы қолын. Е, сенің ішің ауырып жатыр. Не, басты ауырамын? Мына жерлер ол. Е, енді осы таңғышты бір аптадай тағып жүріңіз, сосын қолыңызды көп қимылдатпаңыз, демалыңыз. Көп демал көргісіге. Бір апта қолды қимылдатпай ма? Е. Ойбай, мен ем тірлігі не болады екен? Бала шаған бар тамағы кірі, мен күйімнің өз бір бала ғой. Соның бәрін бүкіл балашаға тапсырыңызда өзіңіз демалыңыз. Бүкіл тірлікті соларға беріп қойыңыз. Өзіңіз мына диванда жатыңыз. Сөйтем ау деме? Е, сөйтіңіз. Бәрін солар істесін. Не ма бұл андай? Ана сіңгірлер тартылып қалған ғой. Осы бір аптадай ұстасаңыз жаңағы өз орнына келеді. Мамам дәрігердің айтқан істеп жүрсе, ал мен болсам, Ерболағанын айтқан істеп, үй жақтан алыстай бердік. Ке, тарта бердік, ке. Негізі мен мұна машинан тұраққа қойып, мектепке орым керек. Ой, міне, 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 кеп қалды. Оңға бұрын. Міне, міне, жерге тұрды. Әкем мен енді өлтіреді. Ой, ойымды ма? Өзім мен сені ақтап алам. Менімен бірге таяқ жейтін сияқтысыз ғой. Білесің Жәнібек, мен сені мақтан тұтам. Міне, ер жетті деген осы. Өзіңнің көлігіңде бар. Өзің айдапта жүрсің. Білесің ба, кішкентай кезінде бұрнынан боғың ағып, бұтыңа сиіп, жүретін едің ғой. Сіз мені мақтап жатырсыз ба? Әлде мазақтап жатырсыз ба? Міне, ер жетті деген осы. Мен мектепке кешігетін болдым. Автобусға да кешіктім. Мына көлікті орнына да қоймадым. Әне ана бос жерге қоя салсайшы.
Ол жерге қой алмайм. Өткен үйдің жандағы тұраққа қой керек. Сенің көлігің бар ғой, неге мектепке көлікпен бармайсың? Себебі бұл менің көлікке соңғы рет отыру. Себебі мен көлікті орнына қоймай басқа жерге кетіп қалдым. Сонымен қатар менің правам жоқ. Бері қара. Істеуге тиісті нәрсені істемесең, онда істемеуге тиісті нәрсені істеуің керек. Не деп кетті? Бірақ қызық әңгіме сияқты. Мүмкін дұрыс айтасыз. Ербол көкен қашан бұрыс айтты? Бәлкім мені кеш қалып қайтарсың? Жоқ. Онда жолға 200 теңге беш. Бензин құртып әкеп тастағаным ше. Рахмет, жиен. Менің айтқанымды ұмытпа. Жарай ма? Жақсы. Мен тек әкемнің көлігін жолдың ар жағына қоюым керек еді. Енді менің басыма бәле тілеп алған сияқты. Әрине, мен қорқып тұрмын. Бірақ болып жатқан жағдай, нақтырақ айтсақ, менің көлік айдап бара жатқан өзімді еркек екендігімді сезіндірді. Ал мектептің алдына машинаны қойған мақтаныш сезімі әкемнің ұрсатынын ұмыттырды. Әйелің мен балаң бар дегенге таң қалмаушы едің, бірақ машина айдағаныңды бірінші рет көріп тұрмай. Праваң қашан алғансың? Менде права жоқ. Мына көлікті қайдан алдың сонда? Кімдікі өзі? Машина папамдікі. Жай ғана тұраққа қою үшін сұрап алдым болды. Бірақ қаланың басқа жағын әкеп тастадым. Бірақ папаң көріп қойды деп қорқасың ба? Ол қазір ұйықтап жатыр. Сағат кешкі 5-ке дейін орнына қойып үлгерсем болды, ештеңе болмайды. Жәнібек, қазір мына көлікті мына мектептегі оқушылар көрсе, іштері қызғаныштан күйетін болды ғой. Есен, сен бұл жайлы ешкімге айтушы болма. Ана мектептегі мұғалімдер естісе, бірден әкеме хабарласады. Сосын біткен жер осы дей бер. Жарайды, айтпаймын. Алаңдай ма? О, сәлем, Жәнібек, қалайсың? Естуші әкең саған көлігін беріпті ғой. Қандай күшті. Қалайсың? Әкең саған көлік сыйлаған ба? Сендерде машина бар екен ғой. Есен, мен саған айттым ғой, ешкімге айтпа деп. Бүкіл мектеп біліп алған. Досым, ренжімеші. Мен бұл мақтанатын шансты жібере алмадым. Сенің машинаң бар, ал мен сенің досыңмын. Ана біздің сыныптағы Назиманы білесің ғой? Иә. Мен соның қасына барсам не айтарымды білмей қалатынмын. Бүгін оған бірінші рет сөйледім. Және де сен машинаң туралы айтып бердім. Менің машина айдайтынымды айтып бердің ба? Және де сенің қасында отыратынымды айтып бердім. Кетші бар. Маған десе, сені тіпті көліктің багажнигіне де отырғызбас едім. Қалай? Демалудың өзі оңай емес екенін мамам түсіне бастады. Мам, мынаны қалай жинайды? Баспен ойланып, қолмен жинайды. Мам, на сковородканы кір жуатын ағартқышпен жусам бола ма? Сонда мен Асель Абдрахманова болам ба? Мама!
Е, уайымдамаш дейін, бәрі жақсы болады дедің ғой сен. Және, сені кім ап? Я менкі. Джуни, машинаң отырсақ болады ма? Әрине болады. Есен, сен ақ қолды. Аха, жарып. Е, сигналың не қып басып атсын? Сигналың өшкірді. Есен, мә, алш, әкел. Музыка басақ болады ма? Әрине. Джуни, қошшы музыка. Мен папам айтқан барлық ережелерді бұздым. Бірақ мұндай мүмкіндік күнде туа бермейді ғой. Оның үстіне біз жай ғана отырып, музыка тыңдап отырдық. Жәнік, Жәнік, бір айналып келейші? Бір айналып келейші? Айналықшы? Жігіттер үшін көліктің қандай маңызды екенін біліп жатқан кезде, мамам дені сау болған адамның қандай маңызды екенін біліп жатты. Мамамды қарашы. Байқамайсың ба, Санжар? Мама, тамақ күйдіріп алдым. Мені күйдірмейсіңдер ма екеу? Осы үйде ауырып та, жай отырып та демал алмайсың. Осы тірліктерің надайыл сендер, түсінесіңдер ма? Мен сіз не істер екенсіңдер? Өлесіңдер ма? Не бір нәрсені тапсырғанда істемейсіңдер ма дұрыстап? Әшке нағы ойғылық біттіңдер? А? Тамақ бар ма? Қаларын ашық бітті. Істеп бересіңдер екенің тамақ нұсыңдер ма? Астымда көлік, менің арманымды, бұндай жүйек. Е, Жәнібек, бәрі дұрыс па? Дұрыс емес қосыл. Сауық сайран бітті. Себебі машинаның қуаты бітті. Мен әрине машинаны айдауды қатырамын, бірақ оны жөндеу мен үшін ерте еді. Е, Жәнібек, көрші мүмкін жанармай бітті қаған шығар. Толып тұр. Бұтығы мүмкін емес. Е, мүмкін аккумулятор отырқ балды. Бітті. Бәрі күшті. Енді папам екеміз жерлейді, сосын біттік. Ал, жөнде ал. Шықта жөнде, жөнде. Е, айтпақшы, мен білем бізге кім көмектесе алатын. Еңбек ағай? Егер, білесі ма бұл ағаштан түрлі заттар жасай өттім? Жоқ енді, машинаға не қатысы бар? Сене басқа варианттар бар ма? Ассалаумалейкум! Уағалейкум ассалам. Мен сені таңдым ғой. Сен әлгі әкесінің машинасын айдайтын бала месін бе? Иә, сол мұн ғой. Сол машина бір бұзылып қалып еді. Жөнде алас ба? Мүмкін. Сендері мұн тенге болмай ма? Қалай, бәрі нормал ма? Рахмет аға сізге, бәрі күшті кетті. Қалай болса, сізден мың тенге. Қалай мың тенге? Мен сізге жаңағаны мың тенге бердім ғой. Бұл ремонт үшін. Мынау замалчание. Үндеме көрмешін. Сізбен жұмыс жасаған маған өте ұнады. Жиі-жиі келіп тұрсаңдаршы.
бойы машина айдап жүргендіктен мен танымал болдым. Ең бастысы мектепке жай автобуспен барудың бақыт екенін түсіндім. Аға лейтенант, Жандос, Пшенбай. Так, сен машина айдап отырсың ба? Қайда отқан жоқтым аға. Жай өлең тыңдап отырым. Шығаш дауысын. Мені Қайрат Нұртас құтқарып қалады деп ешқашан ойламаппын. Ааа, қарын түрген шуылап жатыр. Жақсылап тамақ ішіп, той болмасақ. Тамақ жоқ па не? Нан ғана ма? Неге жоқ? Нанға май, нанға варенье, нанға жыға. Жеп отыр о? Нанға жыға? Қайтесің оны? Олып отырасың сұның. Қолым ауырып, тамақ жасай алмадым. Қызым тамақ жасап еді, күйіп кетіпті о? Оптен, қолың тез жасылып кетсін деп тілейміз. Тамақтан басқа дым білмейді кесім. Сонымен, Жәнібек, мәшинені қалай, жақсылап қойдың ба тұраққа? Ә, барлығын өзіңіз айтқанда істедім. Азаматсың сен бар ғой, ұлым. Міне, қолғанат болып келетін маған. Рахмет соған. Болған жағдайдан кейін әкем маған қалай сенім білдіретінін түсіндім. Мен тіпті өзіме сенуден қалдым. Машинаны орнына қойып үлгерсем де өзімді кінәл сезіндім. Сол себепті әкеме бар шындықты айтамын деп шештім. Пап. Ау. Мен сізге бірден айтуым керек. Сіздің көлігіңізбен мектепке барып келдім. Содан? Кешірім сұрайын деген. Балам. Қатты көңілім қалды. Сенен бар ғой. Аман есен келдің. Бірақ бір жағдай болып тұр. Қандай? Уақытында орнына келгенінің арқасында ешкім ештеңе байқамады. Сол себепті бұл оқиғаны ешкімге айтпайым деп шештім. Және ешқашан бұл әрекетімді қайталамайым деп өз-өзіме уәде бердім. Келесі апта жұма күні тағы да көлікті тұраққа қоюға рұқсат береміз саған. Жақсы ма? Жарайды. Қай жерге қойдың? Сол жолдың арғы жағына. Ай, азамат. Буран 077, нажақ эвакуатор жүйендер. Машинан қоймайтын жерге қойып сапты. Ал кетек. Как слышно, как слышно. Прием, прием. Ата-ана балашаға қалада. Басталады енді өмір жанада. Кім біледі күнім бекен ай мекен. Біз күткен өмір ойлағандай мекен. Ата-ана балашаға қалада. Басталады енді өмір жанадан. Кім біледі күнім бекен ай мекен. Біз күткен өмір ойлағандай мекен. Күнде арайлы күн көк аспан. Алдын өмірі жұрдастан. Ешкім жалғысырап қалмайды. Күнде көршілер күнде туысқан. Туған жерім туған аспаным. Сені қима кетіп барамын. Қалада балам болсын деп, болашағы деп, болашағы жарқын. Ата-ана балашаға қалада, басталады енді өмір.